Мен қазақпын халықаралық мега жобасының іріктеу кезеңі Ресей елінде өтті. Астрахан облысында ұйымдастырылған сайысқа 8 үміткер қатысып, өнерлерін ортаға салды. Шетелдегі қандастардың басын қосқан бұл сайыста сайдың тасындай 8 жігіт сахнаға көтеріліп, кезек-кезек өнер көрсетті. Олар халық композиторлардың шығармаларын нақышына келтіре орындап, қазыларды тәнті етті. Іріктеуге қатысушылардың ішінде ерекше үміткер Нұрсұлтан Сариев. Ол 10 жасынан бері домбыраның құлағында ойнайды. Тағдырдың қиындығына ұшырап, қос жанарынан айырылған өнерпаз қазақтың күйін жанына серік еткен. Арманы әлем сахналарында өнер көрсетіп, дәстүрімізді жұртқа паш ету. Домбыраның дауысын, домбыраның күйлері, домбыра әнім деп тыңдап жақсы көремін мен. Оны мен жанға дәріс сияқты маған қазірде. Астрахан аспанында қазақтың ән күйі мен қалықтаған бұл күн тарихта қалар сөзсіз. Өйткені сайыс қорытындысымен екі үміткер Астана қаласында өтетін жобаға жолдама алды. Солардың бірі Елнұр Өтепқалиев. Күй тартқан өз басын ойлайым дұрыс деп, кішкене қазақтың дәстүрі ғой деп. Марқұм атам болған күйші сол атам жолын қуам деп. Енді Астрахан жерінде тұрғасын қазақтарды кішкене алға тартайық деп, дәстүрін білсін деп. Ал екінші жолдама егері Нұрсұлтан Сариев. Қатысушылардың ішінде ерекше үміткер ол Нұрсұлтан. Басында сахнаға шыққанда енді біз ойладық, бұл көзі көрмейді, қалай орындар екен күйді деп. Бірақ та бізді таңғалдырды, себебі домбыра тартуы өте шебер жақсы орындап шықты. Және соңынан сұрағанда репертуарында да көп күй бар екен. Конечно, этот проект очень хороший и важен. Бұл жоба біз үшін өте маңызды. Сайыс барысында біз қазақ мәдениетін насихаттадық деп ойлаймын. Қатысушылар өз өнерлерін көрсетті. Олардың ішінде музыкалық білімі жоқ үміткерлер де болды. Дегенмен олар өздерін жақсы көрсетіп, артылған үмітті Астана қаласында өтетін байқауда ақтайды деп ойлаймын. Айта кетейік, Астрахан облысында ұлттық өнерді дамытуға барынша мүмкіндік жасалған. Өңірде музыка мектептері жанынан арнайы сыныптар ашылып, қазақ өнерінен дәрістер өтеді. Сондай ұлттық аспаптардан құралған екі оркестр мерекелік шараларда концерттер қойып, көрерменнің ықыласына бөленуде. Аслан Жеңісұлы, Жандос Темірғали, Талғат Қуанышев, жаңалықтар қызметі үшін Ресей Астрахан облысынан.